Колумбияда футболшылар мінген ұшақ апатқа ұшырады. Алдын ала мәлімет бойынша бортта 72 жолаушы мен 9 экипаж мүшесі болған. Боливиядан ұшқан бразилиялық футболшылар Меделин қаласына бет алған деседі. Олар Оңтүстік Америка кубогын сарапқа салу үшін жергілікті Атлетико Националь командасымен кездеспек болған. Франс Пресс ақпарат агенттігі таратқан соңғы мәліметке сүйенсек, ұшаққа мінген 6 адам тірі қалыпты. Қазір құтқарушылар апат орнында жұмыс істеуде. Алайда ауа райының қолайсыздығына байланысты жараланғандарға көмек көрсету қиынға соғуда. Ал ұшақтың құлауына керосиннің аздығы түрткі болыпты.